Кыз балалар кишкелей, казана сонун сырларына үйрөнмөө мурат этедилер, ама сол муратка тек бирекөөлөр жетедилер. Сондайлардын бири сакында биздин бүгүнкү берүүбүздө. Тәтлі зияпетлер, ақыр түрлі конфетлер, тортлар, яшауымыздың игі шақларыма байланысылы. Уста қазаншылардың қолларының астындан алемет тек дәмлі тұл, ярасықлы тортлар шығадылар. Сондай уста қолы кондитер ақында біздің бүгінгі хабарымыз. Танысыңыз Диана Найманова. Дианадың әр күні сосы қазан асудың студиясынан басланады. Бас деп ол киімін ауыстырып, шашын жиып, құлығын баслайды. Бұғын ол алимент зиапет әзірлемеге ойланады. Бірінші зиапеті ол меренгадан оралма. Меренга ол француздардың тәтілі зиапеті. Мұнда емұртқадың ағы, уақ, секер, ем қаттық құланылады. Меренгадан рулеттің ішіне түрлі кремлерді қолланмаға болады. Сөйлі біз рулетімізге крем етіп орақпыз. Онаған бізге керек пыслақ. Пыслағы біздің аты маскарпоне. Итальянский пыслақ бізде. Кремларға саламыз. Пыслақтың үстіне біз қалын сүт құямыз. Ем бізге керек әнті секер. Ендігіз бізім кремімізді ару етіп миксермен бұлғаламаға керек. Бізім креміз азыр. Ендігіз біз оны рулетімізге яғы-яқпыз. Міне мына диққатты креміз болады бізде. Біздің рулетіміз ұнсыз. Біздің рулетімізде емірткадың белогы бар, секер, ем фисташка. Біз духовкада оны 40 минут запекат еткеміз, суыған. Ендігіз міне креміз азыр, кремізді яғып, үстінен малиновый соус яқпыз начинка етіп, ем орап, холодильнике саляқпыз. Рулетіміз біздің үстімізден біраз хрустящий, ойында емсақ. Сөй креміз яғып холодильнике сасақ, ол әлі пропитывад етіп, емсақ болып, рулет боляқ. Сонан біз оны еліклермен украшат еттік біз. Креміз ару етіп, түз етіп яқпа керек. Ем бізде мұнанде азыр малиновый соусымыз бар. Мұнда малина, ем секер. Қайнатылға ел. Нау свежий, нау қайнатыл, қайнатпаға да боляк, но свежий боса дамы ару болады. Але малина жилек шыққа йоқ, сатулы. Свежий болып шықса, сұзымында біз свежий саламыз, о көтіріп дебек ару болады дамы. Малина бізге біраз ашқылдың дам береді, татлы рулетпен ашқылдың ару болып сачытатыс етеді. Рулетіміз сынмайды, ақыртын орасақ, біраз ярылады, но ем ярасық болады. Ярылма керек. Ярылма керек, таше қорқпа керек ту, ақыртын деп орасақ, бек ярылма керек ту. Рулетіміз не десе, өзі емсақ. Холодильнике де сама еңгіл болады, ем рулетімізді холодильникте кевик ту. Қайғада тұрады? Екі сәт тұрақ суық болып, суық болмаға керек. Сонда біз оны желеклермен ярасып қылаппыз. Оралма суып, емсайы вәзір болғанынша бізім қазаншымыз тағы да біразықты профитроли деген зиапетті әзірлейді. Профитроли икон болмаған еңгіл, емсақ, тәтілі зиапетлер. Французлардың тәтілі асы деп саналады, оның үшін еттен баслап, тәтілі кремге дейін толтырмаға болады.
Біз әртелей духовка профитроли самыз, профитролиміз уже азыр, ендігіз шығарып суытпа керек бізге орынды. Біз профитролиміз шығардық, ендігіз суыма керек, ор суығаннан сын біз орынды крема начинят етек біз. Диана, сөйлеу замында кремің азыр? Профитролиміздің кремін заготовкамыз азыр. Бір ингредиент қосып, уже біз начинят етек біз профитролиімізді. Біздің профитроли тез суғандай, біз оны мынадай решеткаға ақыртын саламыз. Ор бізді тез суып, азыр боляқ. Холодильниктің кремізің заготовкамыз шығарамыз. Она бізге қосыпа керек қалын сүт. Бізге керек 200 грамм қалын сүт. Зеночка, мына зат кремді қайғадыр тұрған, қайғадыр сақылағасын кремді? Нау бізде әдетленді анамдың рецепт кремі заварной. Мен оны әртелей етіп сағаман, холодильнике суысын деп енгізіна орнасқан, азыр, суыған. Амен оныңаға қосяқпын әнті қалын сүт. Қалын сүті басында біраз взбивайтек біз. Біздің креміз мынадай қалын болма керек, азыр. Ендігіз біз қосамыз мында заварной кремімізді. Ертелік әзір. Ертелік әзірлеген кремімізді қосамыз. Енді бір айтым аруды болғалаймыз, біздің креміз однородный болғандай. Біздің профитролиміз суыған, креміз азыр. Мынадай кондитерский мешокқа насадка кейстім мен. Ендігіз кремді кондитерский мешокқа салып, профитролиміз начинят етек біз. Ақыртын кремімізді ішіне жібереміз. Екі сатымыз кетті, рулетіміз суған, біз оны енгіз холодильниктен шығарып, желекілерімі ярасы қылақ. Біз мына коробкаларға жияқ біз бірге. Шығармаға да еңгіл болады, мінімі деп салфеткаман. Біз рулетлеріміздің шетлерін кесеміз, не десен, ярасық болғанды еттісі. Ортасынан бөліп, мына жиылған коробкамызға саляқ біз, янына профитроли саляқ біз. Біздің рулетлерді ярасықламаға желектен басқа әнті шоколад керек. Мен шоколадды үртіп, мені кондитерский мешоғымға сағамын. Еңіңіз шоколадың үстіне біз желеклерді тізейік біз ярасық етіп. Желеклерді шоколад үстіне сағынан үстін біраз сылап тұрма керек, шоколад қатсын деп. Желеклеріміз тұмалама ярасық болып тұрақ. Любой рецепті өзіңге келістіріп, бір шиін ауыстырып, бір шиін қосып, өзіңге
деңгіл бонда әтесін. Барайшы рецептларын мен бүрге де бермейтаным. Тілейт аған, мені, например, мені рулетін рецептін қызлар көп тілейді. Оны бүрге де бака бергім кемейді қызған аман. Ендігіз біз татлы құтығымызға мені профитеролерді қастап тізіп салақ біз. Соңнан біз оны секермен үстінен құяқ біз ярасығы еді. Ем тады желеклер салақ біз. Біздің тәтілі құтықларымыз азыр, аз тәтілі болсын. Меренга рулетінің құрамы, юмұртқаның ағы, секер, фисташкалар, кремінің құрамы, маскарпоне пыслағы, қатық, уақ секер, профитолидің құрамы, ұн, юмұртқа, су, сүт, тұз, кремінің құрамы, сүт, секер, юмұртқа, нарттық крахмалы. Бірінші қарастан Диана Найманованың әрекеті еңілдей бұл көрінмеді болар, ама сосы ұспайы яс қысқа аяқлы, өз құлығын сапатлы толтырар үшін күшінің қаруын қызғанмайын құлығы өтеді. Бүгінгі күнде Дианадың қолының астына нақыр түрлі тортылар, оралмалар, тек оның студиясында болдырлатаған конфетлер шығадылар. Өзінің ісінде Диана әдеттегі рецептлермен біргесіне өзімен шығарылған ас сырларында құлланады. Диана, мне сорам глядан, әлбетте қазан асудында өзінің бір сырлар бар. Бөтінде транзитерлік татлы затлар еткенде, қайдемне әдеттегі рецептлерді қолансаң да, өзіңді бір шегінді қоспа керек болады. Ама мне әдеттегі затларды да ауыт білмерек оның үшін. Соның ақын айтсаң әкел, мне әдеттегі затлар қайты қолансаң өзіңі рецептлерінің ішінде. Кондитерлің қолығында да сырлар бек көп. Әдетлі рецептларымыз да бар. Сонаға яңғы бір ше қосып, яңғы бір ше үзілеп, қарап, асып болады. Но онда өзің манесін білмей керек, конечно. Но үйді экспериментировать етіп те аламыз. Басқаларды үйретпе болады, со рецептларға, со қайым, со бисквитте осын. Мен, например, 2-3 татыл тортларымды анам әтетен кішкей заманда. Сон рецептларымды әтемен медовый торт болсын, Наполеон болсын. Біраз яңғыртасын әше, заманда кетеді, яңғы затларда шығады. Вот. Ну, основное со анамдың, абайымдың рецептлар бар қолданамын. Диана, мен саған қарасам, сенің егеріңге қарасам, мен аңлаймын сенің ауыз затларымен тоқтияқтың екеніне. Алдыда әдетте сұрауды берейм, алдыдағы демиратларың барды, кеңейтпеге, яде басқа бір зат ашпаға дендей. Зат ұйданасын алдыда мына құлығыңмен әтпеге. Қайсы әдемде құлығын сүйіп өтсе, янынан алып әтсе, мұрады болады құлығын яймаға. Менде де сонда 2-1 мұрадым бар әші, мына құлығымды яйып, кофейне ашқым келеді менімде. Құр кофейне болмай, янды әнді студия болып, мұнда мастер-класслар етіп, балаларды жиып, қызларды жиып, икон студияда басқа кондитерлерді шақырып, сұлыпларымен бөлісіп, яңғы-яңғы затлар үйренгенде, өзімде басқаларда келіп бөліскенде, сонда мұрадым бар, Черкесік қалада икон етіп, өзім атыман ашып,
Адельлер келіп, шай, кофе ішіп, татлы затлар жеп, емеклер жеп, өзімен алып кеткендей. Сонды мұратым бар, шалсамын сон мұратымға. Зеночка, сен тура айтасын, сосындай мені бірге біз сыпырадың төгілінді отырып шай ішкен, адамдар дейуғы әдерлер, адамдар бір-бірлермен қатынасадылар, бір-бірлерін арутаныдылар. Мен саға сол мұратларыңа еткенін ақиректім тілеймін. Сау болыңыз. Сөйлі біргесек заман кеткенен соң әлбетте бар ісілер Дианада еңіл барадылар, ама ол тек бірінші қарастан бұй еңілікті ол көп еллар оқу сұлы барқалы жиған. Сөйлі Диана Найманованың еті таған зиапетлерін көплер біледілер, сүйеділер, соннан себеп алушылар да көп. Ама тортларды егенінде басқа бұл ұсталыққа үйренмеге сүйгенерді астылылар. Сөйлігі заманда бағалар үшін мастер-класслар озғару сыймын пайдаланады. Бұл амаламаларды балалар сүйініп йоқлайдылар. Зауқлы күлкілер, ата-аналардың разылықлары бұзатлар үшін сосынды кешіліклерді озғырмаға да керек болар. Кондитерлердің еткен ісілерінің тамамлары тәтілі болған үшін бұ үс еңілерден туыл. Күн бойы аяқ үстінде сәтілеп құлығы ту, кешелер мен ұйқыламай асты болдыру бар затта алушының көңіліне етер үшін әтілінеді. Дианада икон ем татым айелі бар. Ата анасы, атайы, айесі ем көплеген қардашлары оның ететаған затларын мақыл көреділер, оның етімістеріне сүйінеділер. Артқа қарасам, есімге келеді, ішкі заманда затлар ететаны. 3-4 ясында қазанек юып алысатан еді. Отырыш салып, сабынды көпіртіп, сүйтеу атан еді. Соңында уже өсі-өсі қарадым, қолы келісіп басылады. Авасы жоқ болса, асты беретін еді. Өзі бір шиде әзірлеймін деп салысатын еді. Бір момент бұл еді, маға тілеп тұрған еді, маға бір ресторан етірісіме деп. Сөйтіп, несі бар еді, соң қолда келісетін еді, соң затларға. Оқуға түсіреміз дедік, мен өзім больницада қолға төменде, науында бір врач етейім деп. Алсақ болдым, науы көтір намады, мен баряқ туман деді. Ашы оқып, ғос лұжба оқыт яқтеп, Пятигорске оқуға түсірдің. Оқып болдың етті, сөйіріме со ресторанның ақынан сөйлейді. Боса, мен дейті ветейім, дейті ветейім деп. Сонында бір аз заман еткенде, уже басқа ерді құлықты өте таныды, мен тортлар етін келетіп басылады. Мен ешкім, ашы қайты жат етексің, сүйтіп етіппен деп басылады тортлар. Мен ойландым, біраз етірді, может, тоқтық борды таслар, там қайын білеміш. Йо, қараймын, барған сайын бір яққа мастер-классқа кетемен дейді, то Москва, Пятигорск, Краснодар. Сүйті барадым, оказывается, бек серьезный намерениесімен басылаған, и қолда келсіп етеді. Сондай Алемет ұста шебер қолы Ноғай бекесімен бұңғы беруімізді сізді таныстырмас едіп. Алдыда сосында берулеріміз енді де көп боларлар деп сенеміз.